Қайырлы таң, қадірлі көрермен, бұл Алтай таңы бағдарламасы. Аптаның алғашқы хабарының тізгінін ұстайтын мен Талғатжан Қанатбекұлы және менің әріптесім Яна Мумлева. Қайырлы таң, қазақ елі, баршаңызға жақсы көңіл күй тілейміз. Бүгін бейсенбі, аптаның алғашқы күні. Мы вам желаем, дорогие телезрители, чтобы вы зарядились позитивной энергией на всю неделю, потому что нас на этой неделе ожидает такой замечательный праздник и теплый, как Наурос. Мы с Талгаджаном вот уже готовимся, я думаю, как и все наши земляки, да, вся наша страна. Поэтому мы вам желаем только прекрасного настроения и всего самого замечательного. Өте дұрыс айтасың, Яна. Бүгін 18-ші Наурыз. Әз Наурыз мейрамның жаңа форматы бойынша бүгін ұлттық киім күні. Ұлттық киімге арналған бұл күн ата-бабамыздың ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан әдет-ғұрыптарын, әдемі киімдерін, салт-дәстүрін, соның барлығын насихаттауға, өскелең ұрпаққа соны насихаттауға арналған. Да, сегодня у нас как раз-таки 18 марта на календаре, и этот день посвящен национальной одежде. И когда мы вспоминаем наших предков и наши традиции, да, национальные, они как раз-таки передавались из поколения в поколение, и так и сложился, да, национальный стиль нашей одежды. И вот как раз-таки сегодня мы будем вспоминать богатство наших традиций, будем показывать, да, культуру через одежду. Мы пригласили различных гостей, да, и сегодня мы с тобой как раз-таки расскажем историю, да, национальной одежды, поговорим о мужском костюме, о женском костюме, да, то есть раскроем именно национальную надежду нашего народа, да, который вот сохранил как раз-таки в себе дух и традиции. И вот, Талгаджан, с чем у тебя ассоциируется Наурыз? Наурыз деген енді көктемнің осы жаңаша ерекше мерекесі деп ойлаймын. Осы Наурыз мейрамын өзім бала күннен бері ерекше жақсы көремін. Енді көктем келген кезде алғашқа күтетін ерекше бір ыстық ықылас пен аңсайтын бір мейрамдарымның бірі осы Наурыз. Наурызда айнала құлпырып, мына қаһарлы қыстан кейін көңілді көктем келіп, ағаштарға, табиғатқа жан бітіп, жаңаша түрлене бастайды. Наурызда халық бір-біріне ыстық ықыласын, шынайы ниетін, бауырмалдығын, сүйіспеншілігін көрсете бастайды. Сол үшінде Наурыз мен үшін ерекше ыстық. Наурызда әртүрлі ырым-тыйымдар, әртүрлі салт-дәстүрлеріміз бар. Соның ішінде өзіме ерекше бір ыстықтардың бірі, Наурызда адамдар бір-біріне кешірімді болып татуласып жатады. Ал Яна, сен үшін Наурыз несімен? На самом деле, еще со времен школы у меня Наурыз как раз-таки ассоциируется с таким теплом. И когда ты собираешься в кругу своей семьи, еще знаешь, вот со школы помню, когда уже можно снять куртку, и мы бегали раздетые на улице, качели. Вот я очень люблю Алтыбакан. И еще, получается, с самого детства моя соседка Апашка, она всегда угощала нас наурызской жей, баурсаками, куртом. И я вот, у меня как раз Наурыз и ассоциируется вот с этими лакомствами, потому что я действительно это очень люблю. И вот я на самом деле всегда, когда 22-е, 21-е, я уже жду, и я говорю, сейчас буду наурызскую жей пить. Вот, поэтому вот у меня как раз-таки и 22-го всегда приезжают родные, близкие, мы собираемся в семейном кругу, то есть получается для нас также это семейный праздник, а потом уже как раз-таки идет, ну, концертная программа, когда ты можешь поразвлечься. Вот это именно идет такой еще как здоровый, веселый образ жизни, да, когда ты проводишь время в кругу своих родных. Поэтому для меня Наурыз – это является одним из самых таких замечательных, наверное, близких праздников к моему сердцу. Еще я всегда вот знаю, что когда Наурыз, ты проводишь его дома. Вот именно поэтому, наверное, мне сразу тепло, и вот всегда жду Наурыз, чтобы его обязательно отметить. И вот как раз таки мы сегодня поговорим с тобой про национальную одежду, да, которая вот на протяжении долгих лет, и вот она до сих пор отличается именно простотой и рациональностью, и главное удобство, да, то есть можно, да, всегда в казахском национальном костюме ходить, то есть, ну, это действительно удобно, но на данный момент, да, сейчас в современном мире мы все реже почему-то, да, надеваем казахскую национальную одежду на какие-то праздники, да, а на самом деле, то есть надо все чаще вот в современном мире, да, надевать какие-то элементы, именно
именно национального стиля. Но вот, кстати, я хочу отметить, да, что я стала все чаще замечать, у меня вот подруги надевают сумки, серьги, mm-hmm. да, корсеты. Вот, кстати, корсеты сейчас очень популярны, mm-hmm. и вот я стала это замечать. Ты вот замечаешь среди нашей молодежи? Mm-hmm. Я Миндебай Хабжатам. Жастар арасында мына ой өрнекпен тіпті тек қана киім емес, мына әртүрлі әшекейлер, тіпті мына ұялы телефонына орысша айтқанда чехол деп жатамыз ғой, соның өзінде бір оюмен ерекше бір сән қосып сөйтіп сәндеп жатады. Менің тіпті достарым да таныстарым да бір күні кешке дейін ұлттық киімді тастамай жүретін. Нет, ну вот на самом деле, да, я думаю, как раз-таки именно наша молодежь, да, она и должна, да, продвигать наши традиции и возрождать как раз-таки их. И я думаю, вот что пошив именно современной национальной одежды также должен и как бы в повседневную возвращаться, чтобы mm-hmm. люди носили их ежедневно, я думаю, да? Угу, я дұрыс айтасың. Және я намен айттым ғой, мен наурызды жақсы көретін бір себебім, адамдар бір-біріне кешірім деп жатады деп. Осы ретте бір оқиға айтып берейін. Бала күнімде осыны естіп алған біз аулада бір баламен ренжісіп қалған болатынбыз, сонымен бір сөйлеспей араласпай жүрген едік. Осы мектепте ме екен, әлде бір үлкендер айтты ма екен, наурызда халық бір біріне кешірімді болу керек, татуласу керек деп айтқаннан кейін соны біз санамызға сіңіріп алдық та, әлгі баланы барып кездесіп наурызда елдер дос болу керек екен, татуласу керек екен, ренжіскендер бір біріне кешірім сұрайды екен деп, сол баладан кешірім сұрап татуласқанымыз бар. Сол оқиғаны мен ылғида наурыз келгенде сол бала күнгі оқиғам есіме түсе береді қайта қайта. Жаңа енді баланың көңілі пәк қой, таза, ешқандай да арам ой жоқ. Сонда наурыздың мықтылығы осы балаларға да осындай жақсы дұрыс нәрселерді насихаттап жатыр деп айтқым келеді. Да, я думаю, что как раз-таки именно в этот день, да, и стоит попросить прощения. Ну и вот все обиды, мне кажется, они именно с легкостью уйдут. И сразу у человека, да, как камень с души говорим, да. Вот, это то же самое есть. И как раз-таки ты чувствуешь, да, действительно себя как таким чистым, наверное, ребенком, да, mm-hmm. который сразу радуется. Как бы ты становишься действительно открытым уже человеком, который чувствует этот мир по-новому, да? Раз мен де біреуден кешірім сұрасаң, немесе біреуден кешірсең, өзіңді бір жақсы сезініп қаласың, іштегі бір арқыңда ауыр жүк түскендей болып, өзіңді бір жеңіл сезінесің, сол үшін қадірлі көрермен, ренжіскен адамдарыңыз болса, достарыңыз болса, олармен татуласып, осы наурыз мейрамында бір-бірлеріңізден кешірім сұрап, қайтадан дос болып араласуға шақырамыз. Ары қарай енді кезекті рубрикамызға кезек берсек, Яна, қалай қарайсың? Да, да, я думаю, что дальше мы продолжим нашу рубрику. Дорогие телезрители, чтобы мы с вами не засиделись, давайте вместе зарядимся бодростью и энергией и сделаем зарядку. Доброе утро! Желаю вам хорошего дня и приглашаю вас на утреннюю разминку.
Құрметті көрермен, студиямызға алғашқы қонақтарымызда келіп жетті. Олар Ләйлә Балтабайқызы, Ұлан аудандық балалар шығармашылық үйінің директоры, Баян Мұратқызы, Ұлан аудандық балалар шығармашылық үйінің үйірме жетекшісі. Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Шүкір, рахмет, жақсы, керемет көңіл күйіміз. Өте жақсы. Ал бүгін бізде тақырып ұлттық киім. Сіздерде балаларды ұлттық киім тігуге баулетін қол өнер үйірмесі бар екен. Сол үйірме жұмысы жайлы айта кетсеңіз. Қайырлы таң, құрметті Алтай таң көрермендері. Наурыз мерекесі құт мерекесімен келе берсін. Біздің мекемемізде негізінде ұлттық құндылықтарға насихаттайтын үйірмелеріміз көп. Қазіргі таңда бізде 24 үйірме бар. 24 үйірмеміздің, 11 үйірмеміз өзіміздің сол балалар шығармашылық үйінде ашылған, 13 үйірмемізді Ұлан аудандық ауылдық жерлерде ашып қойғанбыз. Барлық үйірмеміз бізде тегін. Жаңа өздеріңіз айтып кеткендей, қол өнер үйірмесінде бізде алтын саусақ үйірмесі, шебер қолдар, қол өнер өнері деген 3 үйірмеміз бар. Керемет үйірмелер олар. Сол жерде біздің оқушыларымызды керемет қолөнерлерге үйретіп отырады. Ол оқушыларымыз біздің қазіргі таңда инемен, тігін машинасымен жұмыс істеуді жақсы меңгерген. Олар қазіргі таңда өздері киім пішіп, қазақтың нақыш киімдеріне пішіп, өздері тігіп, өздері сондай жұмыс жасай береді. Қазіргі таңда мына тренд болып жатырған тақия. Тақияны да біздің оқушылар өздері тігіп, өздерінің талғамдарына қарай әшекелерін жабыстырып, киіп жүр бізде. Бізде оқушылар қазір жақсы жұмыс қызығушылықтар өте жоғары. Осы қазақтың қол өнерлеріне өте көп қазірде оқушылар қатысуда. Олар тек қана түгіден бөліп, олар қазір тоқма, кесте, солардың бәрінде үйрену үстінде. Үйірмеге нақты қанша бала қатысып жүр, және олардың қандай да бір жетістіктері бар ма екен? Енді мынау қол өнерді ғана алсақ, мысалы қол өнердің өзіне, мысалы бір үйірменің өзіне, бір үйірмеге 20-30 бала қатысады. Тамаша. 20-30 бала қатысады. Қазіргі таңда біздің шәкірттеріміздің көптеген жетістіктері бар. Мынау бізде мынау аудандық, облыстық, республикалық іс-шараларға қатысып, өздерінің туындыларын қойып, біздің шәкірттеріміз сол іс-шараларға қатысу барысында ешқашанда қанжығалары бос қайтқан емес. Әрқашан олар өздерін олжамен қайтады. Қазіргі таңда және де өте мынау қазақтың ұлттық нақыштарына, бұйымдарына сұраныс көп болып жатыр. Қазірде біздің балдар сол жұмыстың үстінде, ізденудің үстінде, өздерде жаңа бұйымдарын шығарып жатыр қазіргі таңда. Біздің балдардың өте жоғары көрсеткіштері өте көп. Күшті, иә. Ал өздеріңіз жұмыста ұлттық киімді қаншалықты жиі киесіздер? Мынау бүгін сіздерге киіп келіп отырмыз үстімізге, киімімізді. Мынау киіміміз, мысалы үстіміздегі, бұл киімімізді біздің алтын саусақ үйірмесінің жетекшісі Күләйса Алпамыс қызы өзінің туындысы. Осыны бір жағынан классикалық стильмен, екінші жағынан қазақша ою салып, осы біздің жұмыс киіміміз. Біздің жұмыс киіміміз. Егер де сіздер бізге қонаққа келсеңіздер, есіктен кіргеннен біздің дәстүрлі иіс аңқып тұрады. Қазақы дәстүрлерге өте керемет. Біз көп соған көңіл бөлеміз. Қазір қызығушылығы өте көп балдардың да, ата-аналардың да. Осы киіміміз біздің сол ұлттық киіміміз. Тағы басқа қандай үйірмелеріңіз бар? Жаңа айтып қалдыңыз, 31 үйірме дедіңіз? 24 үйірме. 24 үйірме. Бізде үйірме өте көп. Қазіргі таңда бізде 9 құмалақ бар. Және де қазақтың ұмтылып баратқан бестемше деген ұлттық ойыны бар. Сонда үйірме ашылды бізде қазір. Одан бөлік бізде футбол бар, ұлан шаңғышылары бар. Бізде жас суретшілер бар. Одан кейін бізде ақындар, жас ақын, балдарды ақындыққа, айтысқа үйрететін жалында ақындар, сондай үйірмелеріміз өте көп. Одан бөлік бізде туристік өлкетануымыз бар, ағаш шебері бар. Бізде өте көп сондай үйірмелер. Осы үйірмелердің барлығында жетістіктері бар, және де
уже біздің қазақ халқымыздың ұмтылып баратқан несіне қарай біз көп назар аударамыз. Одан кейін осы үйірмеге байланысты айтып кеткім келіп отыр. Бұл үйірмелерде мысалда енді бізде өте мықты мамандар бар. Енді сол келешекте мықты-мықты бізде шәкірттер шығатынына сенімдім. Жақсы, ал ауданда небір таланты жастар бар екенін байқап жүрміз. Сіздерде тәлім алып, бейікті бағындырып жатқандар көп шығар. Бізде ондай да бар, қазір таңда бізде. Біз енді ауданымыздың оқушыларын, бұлайынша айтқанда, сүттің қаймақтары деп айтсам, артық айтпас едім. Қызықшылықтар өте мол. Енді бізде, мысал, қолынер деген неміз бар біздің үйірмеміз. Сол жерде Мұхаммед Бек Сайлан деген педагогымыз бар. Осы кісі туралы кішкене айтып кеткім келіп отыр. Бұл кісінің өнері, оқушыларға үйрететіні, ол екінің бірінің қолынан келмейтін өнер. Ол кісі киіз үйдің ішінде басқұр деген үлкен тоқымалар бар ғой мынау. Соларды үйретет балдар шәкірттерін бойына құйуда. Осы кеше ғана бізде облыстық қосымша білім берудің педагогын үздігінің сайысына, сол балдарының өзінің шәкірттерін жұмыстарымен қатысып, сол мұғаліміз біздің екінші орын алды. Сол мақтан тұтамыз соны мысалда. Ол кісінің жұмыстары өте керемет бір ғой. Бір ғана соны ал әрғайсын бөлік-бөлік айтсақта болады. Енді осындай керемет жұмыстары бар. Жақсы, енді өздеріңізбен алып келген осы бұйымдарды таныстыра кетсеңіздер. Осы бұйымдарды таныстыру барысында, мысалы, мен жаңа айттым ғой бізде, мына көлікті аламыз, мына көлікті алуға болады ма біз? Мысалы, мынау бізде алтын саусақта, мынау біздің оқушылардың туындысы. Мынау оқушылар өздері пішіп, өздері тіккен. Мынау машинамен және алдында қол мен жұмысымен тіккен жұмысымына қарап отырсыздар. Біз бұл жұмыстың кішкене ғана бөлігін әкеп отырмыз. Ал бұндайдың неше түрі бар бізде бар ғой. Мынау бал қыздардың өзін тіккен мынау бас киімі мынау қолдарымен әрқайсына бөлік-бөлік деп шыққан мысалда. Одан мынау ар жағыңызда тұрған мынау, мысалы мынау не деп ойлайды жұрттар? Мына қарап отырсаңыз, анау сол қазақтың бұрынғы келетін кесе салатын ыдыс екен. Кесе салып қояды екен. Осын ашып көр қол астап, ашып көрсек те болады мынаны. Мына бүйтіп көресіздер. Мына мысалда бір қазақтар көшпенді халық болған кезде мына кесені салып қояды екен да мынаның ішіне. Сынбайды одан кейін. Одан кейін кәдімгі кереге бүйтіп іліп қойса да болады. Сол кезде орында алмайды, не алмайды. Қандай осы біздің көрінісі қазақтың. Бұл да біздің балаларымыздың жұмысы. Одан мына қамшы өру. Мына оқушылар үйреді осыны. Мысалы, мынаның өзіне үлкен шеберлік керек. Мынан көп адам мынандайға өре алмайды. Мынау енді қамшыны өрудің өзі үлкен бұл жұмыс. Бұл да балдардың жұмыстары. Жаңа мен айтып кеткен, мынау Сайлан апайымыздың жұмысы. Мынаны ашып қарасаңыз, мынаны қазірде өте сұранысқа ие. Біз қазір бұны көп адамдар сұрап, тіпті сатасыңдар ма деген айтады. Мынау жұмысқа қараңыздаршы, мынау қолдың жұмысы қолдан жасалған. Әр ою, мынау оюдың бәрі, әр ою өзінің тарихы бар. Олар тек қана тоқып қана үйретпей, мысалы мына қарап отырсаңыз, қандай бұл шеберлік керек болған. Мынау әрқайсын тарихымен таныстыра отырып, бізде сабақ береді біздің нелеріміз, педагогтарымыз. Және де мына құрақ көрпешеміз. Мынау және де біздің құрақ көрпешеміз. Мынаны да біздің шәкірттер балдардың жұмысы. Мысалы қарап отырсаң, кәдімгі құрақ көрпеше дейді, а бірақ әр құрақ көрпешенің өзінің атауы бар. Мынау мысалы тырна ізі дейді екен мынаны. Тырнаның ізі боп, мынау үш бұрышты көріп тұрсыздар ғой мынау. Мынау тырнаның ізі боп көрінеді де, осының өзі қазақта тырнаның ізі деп аталады екен. Және де қазір тренд болып жатқан мынау біздің мынау тақияларымызды көріп тұрсыздар. Мынау тақиялардың бәрі оқушылардың қолынан шыққан дүние. Бәрекет. Мынау оқушылар өздері тігеді, мынау бәрі қолдан тіккен. Және өздерінің талғамдарына қарай әр оқушы өзіне мынандай сәндік бұйым жасап алып, осындай киіп жүреді. Одан мынау мысалды мынау суретке назар аударсаңыздар, мынау ерекше сурет, бұл
кадымгы шынының үстіне сурет салған сурет. Камераға көрсеңіз? Мынау шынының үстіне салған сурет. Бұны витраж деп атайды. Бұл да оқушылардың туындысы. Мынау енді, біз енді сіздерге құрғыл кемей, біздің оқушылардың осы туындысын, осы сіздердің бүгінгі передачаларыңызға осыны ұсынуға рұқсат беріңіздер. Көп рахмет. Және де, мынау қарап отырсаңыздар, мынау көріп отырмыз ғой. Мына екі тақияны сіздерге арнап, біздің оқушылар тігіп беріп жүрді. Көп рахмет оқушыларыңызға. Оқушылардың мынау туындысы. Жақсы, енді Баян Мұратқызы, сіз риторика және журналистика үйірмесінің жетекшісі, сол үйірме жайлы айтып берсеңіз. Балалар жиі келе ме? Қайырлы күн, құрметті Алтай таңы бағдарламасының көрермендері, жүргізушілер, сіздерге Наурыз айы тек қана жақсылығымен келсін, Наурыз мерекесі. Жалпы риторика үйірмесі ол биыл осы жылдың күзінде ашылған болатын біздің мекемемізде. Ол риторика дегеніміз барлықтарыңызға белгілі шешендік өнер. Қазіргі жастарымыз біле білсеңіздер көбінде жаңағы әлеуметтік желілерде смартфондармен көп уақыт өткізеді және оның ішінде көбі орыс тілді жаңағы заттарды көретіндіктен барлығын тілдері жай шығады, содан кейін орысшаланып кеткен көбісінің. Сондықтан біз осы риторика үйірмесі сол жастардың тілін жаңағы байыту мақсатында ашылған болатын және оның жанына журналистика деп қосып қойдық. Менің бірінші мамандығым журналист негізі. Сондықтан өзімнің білгенімді балаларға үйретейін деп жанына журналист жаңа мамандығын қосып қойдым бірге. Қазіргі таңда жаңағы жақсы жұмыс істеп жатыр. Бізге даярлық сыныбынан бастап 10 сыныпқа дейінгі балалар келеді. Даярлық сыныбын біз тілімен жұмыс істейтін болсақ, 10 сыныптағыларды біз кәсіби түрде жұмыс істейміз. Қалай журналист болу керек, қалай сөйлеу керек, ел алдында сөйлеу, ойымызды жаңағы еркін жеткізу деген сияқты тақырыптармен үлкен балалармен, үлкен топтармен жұмыс істесек, ал кішкентай балалармен енді-енді бастап жатырмыз. Барлығын енді олар тілдері әлі айқын емес, сондықтан олармен жақсы жұмыс істеп, келешекте олармен де жақсы нәтиже келетінбіз деп ойлаймын. Көп рахмет, алтын уақыттарыңызды бөліп, студиямызға келіп, сұхбат бергендеріңізге мың да бір алғыс айтамыз. Енді Наурыз мейрамына елге бір тілектеріңіз болса. Мынау жақсылықтың жаршысы, жаңа жылдың бастауы, күн мен түннің теңелген күні, мынау Наурыз мерекесі баршаңызға құт берекесімен келсін. Және де мынау елімізге іргесі сөгілмеген бірлік, халқымызға ырысы төгілмеген тірлік тілеймін. Өздеріңізге барлық жақсылықты тілеймін, бастарыңа бақ кетпесін, еліміз аман болсын, халқымыз көркейе берсін, еліміз жоғары бектен көріне берейік, шәкірттерімізде жоғары бектен көріне берсін, тек барлық жақсылық бола берсін. Самарқанның көк тасы жібіген, күмен түннің теңелген уақыты Наурыз мейрамы баршамызға құт берекесімен келсін. Жаңағы тәуелсіз еліміз, тәуелсіз еліміздің айбыны осындай дәстүрлерімізбен асқақтай бермек. Сондықтан Наурыз мейрамы барлығымыздың есімізде сақталып, осы жастарымыз осы мейрамды үзіп жылмай, келешек ұрпаққа жеткізіп, жақсы түрде тойлануына барлығымыз атсалсайық, барлығымызға жақсылығымен келсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Көп рахмет, бәрекелді. Енді жұлдыз жорамалға кезек берсек. Тоқта, сіз өте қызықты жайттармен бет-бет келесіз. Ақылыңыз мен сұлулықты паш ететін кез келді адамдар сіздің дарыныңызды көріп таң-тамаша болады. Овны, есть вероятность на работе столкнуться с делами, которые очень заинтересуют, получится блеснуть умом и талантами. Торпақ, маңызды ештеңе жасамаңыз, абай болыңыз. Қарапайым жұмыс барысында да қателесу қаупі бар. Тельцы, не предпринимайте ничего важного, будьте осторожны, есть риск допустить ошибку даже в привычных делах. Егіздер, жалғыз бастыларға бүгін танысу қосымшаларын жүктеп алуға кеңес беріледі. Өз құндылықтарыңыз бен сүйікті ісіңізді көрсетіңіз. Тұрмыстық мәселелерді шешуге ақша жұмсауға тура келеді. Близнецы, будьте готовы к тому, что придется решать бытовые вопросы, понадобятся денежные траты. Шаян, бүгін жоғары сапалы тері күтімі косметикасын таңдау үшін қолайлы күн. Сіз жақсы нәтиже беретін өнімді таба аласыз. Райки, сегодня хороший день для подбора качественной уходовой косметики. Вам удастся найти средство, которое принесет видимый результат. Арстан, жеке қатынастарда сенімсіздік пен күмән туындауы мүмкін. Ашық сөйлесіп, бір-біріңізді тыныштандыру арқылы оны бірге шешіңіз.
Львы. В личных отношениях может возникнуть недоверие и сомнения. Справьтесь с этим вместе, откровенно поговорив и успокоив друг друга. Бекеш, бүгін достарыңызбен қарым-қатынасты сақтап қалу үшін сабырлық танытуға тура келеді. Әркімнің өз өмірі бар, және достық пен жеке өмірдің шекарасы бар екенін ұмытпаңыз. Девы, будьте терпимее сегодня к своим друзьям. У них очень много забот, и они могут быть недостаточно чуткими по отношению к вам. Таразы, асықпаңыз, бәрін өлшеп ойланыңыз. Күш-жігеріңізді қалпына келтіріп, айналаңызда не болып жатқанын бағалаңыз. Весы, не спешите, все взвешивайте и обдумывайте. Станьте наблюдателем и трезво оцените происходящее вокруг. Саршаян, отбасыңызбен және жақын туыстарыңызбен жақсы қарым-қатынас орнатуға тамаша күн. Скорпионы, прекрасный день, чтобы наладить отношения в семье и с близкими родственниками. Берген, қарым-қатынасын нығайтып, жанжалдар ұмытылады, серіктеспен көбірек уақыт өткізуге деген ұмтылыс пайда болады. Жалғыз басты адамдар жаңа адамдармен жақынырақ танысуға мүмкіндік алады. Барынша ашық болуға тырысыңыз. Стрельцы. Отношения укрепятся, ссоры забудутся, появится желание больше времени проводить с партнером. У одиноких появится возможность узнать лучше нового человека, не закрывайтесь от них. Тавишка. Егер сіз ұзақ уақыт бойы басқа жерге көшуді ойлап жүрген болсаңыз, сіз дұрыс жолдасыз. Бұл дұрыс шешім болады. Козероги, если давно рассматриваете возможность переезда, вы на верном пути. Это будет правильным решением. Сухойғыш, әйелдер ерекше сүйкімді, энергиямен сүйіспеншілікке толы бола түседі. Ал әрлерге ақыл кеңес қажет болады. Водолеи, женщины сегодня будут особенно обаятельны, наполнены энергией и любовью. Мужчинам понадобится мудрый совет. Балықтар, жаңа достарға жақсы әсер қалдырыңыз. Болмысыңызды өзгертіңіз, шынайы әрекет етіңіз. Рыбы, произведете хорошее впечатление на новых знакомых. Будьте собой, ведите себя естественно. Чтобы здоровье не дало сбой, поддержите его витаминами и полноценным сном. Доброе утро, дорогие телезрители! Мы продолжаем нашу тему национальной одежды. И к нам сегодня в гости пришла мастер лоскутного шитья Жулдос Уалиева. Доброе утро! Как у вас дела? Добро пожаловать! Спасибо, вас тоже с праздником! Рахмет! Расскажите, пожалуйста, о ваших изделиях. Познакомьте нас с техникой лоскутного шитья. Лоскутное шитье изначально это было утилизационным видом ремесла. Но в настоящий момент это как отдельный вид искусства и дополнительный. Вот создаем дополнительные, допустим, аксессуары. Это не как утилизационное, а сейчас используются все новые материалы. А вот расскажите об этой работе. Вот тут, получается, мы видим лошадей. Это, получается, специально материал был создан? Да, это ткани, американского производства. Это, допустим, раньше в Казахстане, если не производилась отдельно ткань, все было завозное. И поэтому это было очень роскошью. Наши бабушки шили лоскутные изделия из остатков одежды. А сейчас у нас есть огромная возможность закупаться разные аксессуары, материалы. Даже вот здесь ручки, это все тоже ручная работа. Наши казахстанские мастера изготавливают с нашими национальными узорами. Тоже это уже из кожи, да? Да. Верно? Здесь вот, допустим, незнающий человек может подумать, что это как бы готовое изделие, возможно. Но это все из мелких кусочков ткани собрано. И отдельный вид искусства сейчас вот... Это вот стежка, художественная стежка. Это все у нас делается в русском конкурсе. А какой была ваша первая работа в технике лоскутного шитья? Первая моя работа – это когда я помогала бабушке шить лоскутное одеяло. И каким оно было? Тяжело ли вам было его создавать? Вот у вас, получается, это, наверное, была первая работа, и как раз вас учили, да, тогда создавать? Это было больше интересно, чем трудно. Я помогала где-то резать, где-то вот готовить материалы. Рядом сидела, наблюдала, как это все делается. Но технически, конечно, это было немного ошибки были. Но со временем я, вот, начиная с 18 года, начала обучаться у специалистов, у члена Союза ремесленников Казахстана. Получила мастер-классы несколько раз. И сейчас сама тоже провожу обучение.
это замечательно, что вы дальше продолжаете, да, получается, лоскутное шитье и традиции, да, семейные. То есть, если ваша бабушка, да, этим увлекалась, то и вы сейчас это продолжаете и возрождаете. Расскажите поэтапно вот работу и какой этап ваш самый любимый или легкий? Самый любимый этап – это когда уже вот из лоскутков собирается вот определенная картина. А очень тяжелый момент – это когда подбор цветов, подбор орнаментов, потому что каждый из них имеет свое сакральное значение. Нельзя, допустим, вот сюда размещать лицо человека. У нас раньше такого не было, как сейчас вот готовые картинки используют. Также вот в курпешке, которую мы стелим под человека, нельзя стелить, допустим, шанрак. Здесь, допустим, я использовала шанрак в коржин. Потому что молодая семья создает семью, чтобы у них был высокий, крепкий шанрак. Вот поэтому я здесь использовала шанрак. Любимый инструмент, без которого как без рук и нельзя создать предмет, какой у вас? Как бы такого инструмента нету, потому что в лоскутном шите одним инструментом нельзя это создать. Поэтому вот хорошие ножницы. Вот сейчас при шите вот из хлопка есть специальные линейки. Много очень инструментов, ножи специальные. Без них никак. Ну, конечно, самое главное для тех, кто шьет, это хорошие ножницы, наверное. А вот вы изготавливаете предметы еще домашнего текстиля, а что помимо этого вы еще умеете изготавливать? Ну, это вот иногда тюбетейки я шью. Вот такое, как сказать, это к текстилю не относится, это... Сумочка, да? Да, сумочки. Больше. Да, в основном вот их. Создаю. А из каких материалов? Потому что мы видим, здесь материалы разные. И вот расскажите, из каких материалов вы изготавливаете? Эти изделия в основном создаются все из натуральных материалов. Наполнители идут в основном хлопок, шерсть, курпешки. Здесь материалы 100% хлопок. Это все американского, корейского, польского производства. А вот как орнаменты, вот вы показали шанрак, да, есть еще другие орнаменты, вот как вы их так идеально передаете, вырезаете, вот как это сделать, особенно нитка, иголка, мне кажется, это же очень сложно. Благодаря нашим авторам, которые изучали, этнографам, есть сейчас масса книг и в библиотеке. В основном я сейчас руководствуюсь работами Ирлана Пожабаева, художника, и Ералы Успанов. У них в книгах очень, как альбом, есть разделы, где они указывают исторические изделия. И вот я руководствуюсь ими, потому что вот все равно надо более грамотнее подходить при подборе любого орнамента, любого блока. То есть прежде чем, как выбрать данный орнамент, вы сначала изучаете его историю. Можете вот рассказать историю орнамента, вот что за орнамент изображен на вот данной подборке? Это вот классический кошкармиюз. Кошкармиюз использовали в основном, здесь идет вот симметрично, да, как заметили, их четыре. А во всех народах говорят, вот четыре стороны света. Почему они симметричны? Чтобы у тебя тёртку бланг тем болсын. И чтобы у тебя был достаток дома. Достатком для казахов в основном... считали количество скота, допустим, дома, да? И вот поэтому я выбираю в подушках вот такой орнамент. Да, это замечательно. Расскажите, насколько актуальны ваши работы? Ну, я думаю, изделия ручной работы никогда не потеряют свою актуальность, потому что это идентичность каждой нации. Внутри, в сердце, в душе все равно каждый человек любит это, стремится хоть какую-то деталь держать возле себя, даже в элементах одежды и в интерьере. Это создает определенный колорит, уют дома. А вы вот занимаетесь, это получается ваше хобби, да? Вы занимаетесь этим в свободное время или это у вас как постоянное, да, занятие? Я с 19 года открыла ИП, индивидуальный, как индивидуальный социальный предприниматель. Обучаю этому ремеслу многодетных мам, мам с детьми-инвалидами и одиноких мам бесплатно к этому ремеслу. И
как бы свое любимое дело превратила в бизнес. Да, да, это потрясающе, да, когда человек может себя найти и реализовать действительно именно в любимом деле. А вот у вас есть цель научиться изготавливать именно одежду национальную? Наверное, какой-то страх внутри, что когда-то я пробовала это делать, и что-то не получилось, и, наверное, надо это все перебороть, когда-то начать. Значит, у вас следующая цель, да, которую вы, возможно, да, в скором времени осуществите, да, это именно создание как раз-таки национальной одежды. А вот каждая из ваших работ, она уникальна. И вот расскажите, в чем уникальность? Вы создаете, вот, например, вот такую же подушку второй раз? Или, возможно, у вас материал какой-то особый? Вот расскажите про уникальность ваших работ. Ну, при создании любого изделия я больше опираюсь на пожелания заказчика, во-первых. Во-вторых, особенно вот национальные изделия как-то проще повторять, потому что ткани, вот орнаменты, все проще повторять. А вот такие сэмплеры, я даже сама себя не смогу повторить. Даже если два человека возьмут одинаковое количество ткани, одинаково начнут все делать, у каждого по-разному получается. Это вот какая-то загадка. А вот сейчас как раз-таки вот именно идут вот сумки, да, которые вы изготавливаете. Очень любят вот молодежь, да, вот ребята. У вас как раз-таки, скажите, вот заказывают именно сумочки молодые ребята? У меня молодежь в основном покупает сумки-почтальонки. Также в технике лоскутного шитья сшитые, но они как бы универсальные, более такие насибельные, можно сказать. Они, скорее всего, более как вместительные, да, по-другому шоппер, да, если я не ошибаюсь? Нет, шопперы – это вот такого размера, а почтальонки вот такие маленькие, через плечо, которые с длинным ремешком, что руки свободны, особенно вот молодые мамы их любят, когда выходят на прогулку с детьми, что там телефон, кошелек, все это туда положили, и руки свободные как бы занимают. А как вы думаете, на улицах все чаще мы видим как раз такие вот наши национальные одежды, и вот с чем связано вот как возрождение, то, что сейчас люди стали все чаще использовать, да, предметы национальной одежды в повседневной жизни? Ну, это, наверное, человек, каждый человек хочет подчеркнуть свою индивидуальность, во-первых. Во-вторых, это идеологическая работа, наверное, которая проводится нашим правительством. Вот как раз недавно только был объявлен 18 марта Днем национальной одежды. Это очень отрадно. Да, что мы сейчас несем, это наша насмотренность вот от наших бабушек, мам. А теперь наше поколение должно передать это молодежи, детям. Да, вы правильно говорите. Как раз-таки сегодня вот мы все такие красивые, да, в национальной одежде собрались и показываем, да, нашим телезрителям. Что вы можете вот в камеру обратиться и пожелать к Наурызу нашим телезрителям, ваши пожелания? Можете и на русском, и на казахском языке поздравить. Казахстан халқына осы келіп жеткен ұлыстың ұлы күнімен құттықтаймын. Жаңа жыл елімізге тыныштық болсын, аспанымыз ашық, бейбіт заман болсын. Ұлттық құндылықтарымызды одан ары насихаттай берейік. Рахмет сізге. Спасибо, что вы к нам сегодня пришли, рассказали о своих уникальных изделиях, поделились с нами. Спасибо вам большое, нам было очень интересно и полезно. Мы вам тоже желаем всего самого замечательного и поздравляем вас с праздником Наурыз. Спасибо. Дорогие телезрители, а мы с вами дальше посмотрим нашу следующую рубрику «Аз болсын» и запишем наши рецепты, которыми мы с вами поделимся. Thank you.
Кайрылдан қадырлы көрермен, студиямызға жазушы Гүлжан Қазимова қонақ ретінде келіп отыр. Қош келдіңіз, көңіл-күйіңіз қалай? Қайырлы таң, көңіл-күйім жақсы. Өте жақсы. Бала күннен жазушы болғыңыз келді ме? Жалпы жазушылық қырыңыз қалай байқалды? Енді қалай деп айту, бала күннен жазушы болам деп армандаған жоқпын. Негізі балалық шақта мен әскери қызметкер болсам деп армандаған. Ал енді жазу, мақала жазу деген мәселе сол мектеп оқу жүрген кезде басталды. Сол кезде ғана әдебиет пәніне жақын болдым да, мұғаліміз апа Мұхамадиева деген ұстазымыз болды, сол кісі өте жақсы әдебиетті майын тамсып отырып түсіндіретін. Сол кісінің ықпалы болды ма деп кейде өзім ойлаймын, әдебиетке жақындағаным. Алғашқы әңгімеңіз есіңізде ме? Алғашқы әңгіме десе, сол 7-ші класты оқу жүрген кезім болады, кезім ау деймін. Сонда бір өзі оқиға әсер етті ме, арман алысқа жетелейді деп бір әңгіме жаздым. Ол кезі неше жастыз? 7-ші класс оқу жүрген кезім болу керек. Сол кезде сондай бір әңгіме жазып, оны өзім Қазақстан пионері деген, ол кезде республикалық газет бар. Соған салып жіберген болатын, басама баспайма білмедім. Сол бір күндері сол газетті жаздырып аламыз қой. Соған шығыпты, соған қуана бар қарай. Одан кейін сол әңгімемді өзіміздің ол кезде Дидар газеті «Коммунизм ту» деп аталатын. Сол газетке жібердім артынша. Сонда ол газетке де жариялап, сол кезде, сол газетте әдебиет саласын жазып жүретін Мұрат Тастағанов деген ағамыз маған кері байланыс жасап хат жазды. Жазуға ыңғайың бар екен, осы әңгіме жазу, проза жазу саласын әрі қарай дамыт өзіңді деп, сол кісі ақыл беріп, сәттілік деп хат жазған, ол хатта мені шабыттандырып, әрі қарай шимайлап жүре бердім. Сол ең алғашқы әңгіме дегенде сол есіме түсті. Ал жақында «Томандағы оттар» аты «Су жаңа» кітабыңыздың тұсауы кесері өтті. Сол кітап жайлы айта кетсеңіз, қандай туындыларыңыз еніп отыр? Енді «Томандағы оттар» деген жинағым, мен өздеріңіз жерге алып келдім, көрсетейін деп. 360 беттен тұрады. Ішінде өзімнің сол мені жаңа жазушы деп таныстырып жатырсыздар ғой, енді мен өзімді сондайлық бір жазып тастаған жазушы деп есептемеймін. Проза жанрында қалам тербеп жүрген көп қазақтың бірімін деп өзімді санаймын. Енді бұл жинаққа менің әр жылдары жазған шағын-шағын әңгімелерім еніп отыр, оның мазмұнына да қарасаңыздар болар. Өзі сол жиналып қалған әңгімелерді бір кітапқа жинақтап шығару менде арман болған. Сол өзім мемлекеттік қызмет саласында жұмыс істеймін, өзімнің жалақымнан тамтымдап жинап жүріп осы кітапты шығардым, өзіме естелік, балаларыма естелік болсын деген ниетпен. Өткенде Пушкин атындағы кітапхананың қызметкерлері осы шыққанын өзім әлеуметтік желіде белсендімін, сондықтан соған жариялаған болатынмын. Содан естіп қыздар, кітапханашы қыздар тұсаукесерін өткізуге шақырған болатын, сол жерде тұсаукесерін өткіздік. Енді кітапқа әртүрлі тақырыптағы әңгімелерім кірді. Негізгі әңгімелердің арқауы өзіміздің осы 21-ші ғасырдағы қоғамдағы әйелдердің проблемасы, қоғамның осы қалай десем екен, дерті боп кеткен жемқорлық мәселелеріне де ақындап өзімнің қалқадырымша, өзімнің деңгейім жеткенше соған сол туралы әңгімелер шағын ойларымды жазуға тырыстым. Сонымен бірге бұл кітаптың ішінде өзім мәдениет саласында қызмет етіп жүргендіктен, мәдениет саласында
еңбек еткен, еңбегі сіңген өзімнің әртістерім жайлы өнермен егіз жаралған деген бөліммен солар туралы шағын-шағын мақалаларым болған, солар туралы олардың өнерлері, олардың еңбектері жайлы жазған әңгімедерім бар. Әңгіме болған ең шағын мақала, новелла, естелік секілді. Сондай дүниелер енді жинақталып. Сол кесеріне өзім де барып қатысқан болатынмын. Әңгімелеріңізді қазір оқып жатырмын. Өте әсерлі, тілі шұрайлы. Мен сізді бір жақсы мықты жазушы деп есептеймін. Өйткені әңгімелеріңіз өте ұнап жатыр. Енді сол әңгімелеріңізде сұрағым келіп отырғаны, барлығы шынайы өмірден алынған ба, әлде ойдан құрастырылған кейіпкерлер де бар ма? Енді өзгелер әңгіме жазған кезде қалай жазатынын білмеймін. Мен өз басым көбіне сюжетті өмірден алуға тырысамын. Көп нәрсені маңайындағы адамдардың іс-әрекеті, бір кейбір оқиғалары, өмірде болып жатқан оқиғалардың бір көңілімде түйіп қалған бір сәттері бар, соның айналасында тақырыпқа сәйкестендіріп әңгіме өрбітуге тырысып жүрем. Негізі әңгімелер сол өмірден талынған, ойдан да құрастырылған. Кейде бір өлең оқып, ақындардың өлеңін оқып отырғанда ішінде бір ғана сөз миыңда қалып қояды. Сол сөздің айналасында да ары қарай бір өмірлік бір әңгіме туында кететіндей жағдайлар болады. Ал бұл сіздің екінші кітабыңыз екен, алғашқы еңбегіңіз жайлы айта кетсеңіз. Ең алғашқы жинағым «Қызғалдақ ғұмыр» деген атпен 2006 жылы шыққан. Ол кітапты енді осы Шығыс Қазақстанның өңіріне танымал меценат Қайрат Мусин деген ағамыз шығарып берді. Енді ол кісіге мен ол кезде шағын ғана жинақтарымды жинақтап шығарсам да өлді ойлап жүргім. Сосын демеуші іздей бастадым. Содан кейін бір күні ол кісінің офисіне өзім қағазға басылған күйінде қолжазбамды алып қабылдауына бардым кабинетіне. Сосын ол кісі бір жерге асығып бара жатыр екен. Мен айттым, нағып отырсыз деді, мен сөйтіп кітабымды шарт беруге көмек көрсете ме деп келдім деп айтып ем. Ендеше мен асығып бара жатыр едім, жаңа қолжазбаңызды тыста кетіңіз деді. Мен өзім оқиым, соған хабарласым деп. Қолжазбамды столына тыстап, соған сөйлескенде жоқ, біз кетіп қалдым. Сон арада бір 3-4 күн өткеннен кейін кешке жақын мен телефондарым үйімнің телефонын жазып кеттім. Ол кезде ұял телефоны бар ма жоқ па есімде жоқ, алмадым ау дейді. Содан кешке жақын сағат 12-лер шамасында жатқалы жатқамыз балаларды жатқызып, звонок түсті. Алсам айтып жатыр, мен Қайрат Мусин ағаңмен өткенде келіп кетіп едің ғой, мен сенің қолжазбаңды оқыдым, өте ұнады. Ертең электрондық нұсқасын біздің өзінің жеке баспасы бар екен, сонда Света деген апайыңыз бар, сол кісіге әкеп тапсырып, ары қарай сол кісімен жұмыс жасаңыз, кітабыңды шығарып беремін деді. Ой, қуанғаным ай. Содан ертеңінде тұра салып әлгі электронный нұсқасын алып, сол айтқан кісіге апарып бердім. Ол кісі өзі шығарып, мен оны бергеннен кейін сол күйі ұмытып кеткем ғой, енді қайта-қайта мазалап звондай бермейін деп жүргім. Содан 1-2 айдың көлемінде шығарып, өзі шығарып, өзі мен жұмысыма тасымалдатып беріп, өзі артынан маған не беріп жүр. Көрімдік беріп жүр, өзі шығарып алып, өзі шығарып, сол азаматтың мен оның туысы да емесімін, танысы да емесімін, жайбара салған бір қазақ болатынмын. Ол кісінің соншалықты бір менің әңгімелеріме бағалап, өзі оқырман ретінде деп ойладым, бағалап шығарып бергеніне сонша разы болдым. Соған кейде рахметімді айтқым келіп жүретін соны. 20 жыл өткеннен кейін осы студияны пайдаланып, Қайрат Мусин ағамызға рахметімді айтқым келеді. Жақсы. Жазушы болғысы келетін жастарға қандай ақыл кеңес айтасыз? Енді мен соншалықты бір жазып тастаған жазушы емеспін, тейіп қашып, сол жұмыстың ара-арасында қол босағанда жазып жүретін. Дүктен енді ең бірінші жазушыға қиял керек, оны дамыту үшін оқу керек, көп оқу керек. Әсіресе жазушы болам деген проза жанрына барғысы келетін адамдар өлеңді көп оқу керек деп ойлайды.
сол мен өз басым өлеңді өте көп оқим, іздеп жүріп оқим, сөздік қордың жаңағы көркемдік жағынан кішкене толықтыруға, білімді толықтыруға, әдемі сөздер, әдемі көркем сөзді толықтыруға сол ақындардың өлеңдері өте көп көмектесті маған. Ал бүгін біздің бағдарламаның тақырыбы ұлттық киім. Өзіңіз ұлттық киімдерді киіп тұрасыз ба? Иә, ұлттық киімді менің жұмысымда шкафта екі бірдей, бір қызыл, бір көк камзолым бар, екеуін кезек-кезек жұмыста киіп жүрем. Ол өзі тұрғандарына өзі 7-8 жыл болды. Ауыстырып киіп жүрем, үнемі киіп жүрем. Өте жақсы. Өзіңіздің жата жастана оқитын жазушыларыңыз, кітаптарыңыз қандай? Енді жазушылар өзіміздің классиктарды енді кішкене бала кезімізден бастап студент кезде оқыдық, бәрін оқыдық. Қазір жас жазушылардан кімдерді қазір есіме түспей тұр, жынды деген кімет аты Сәулетбек, ұмыт қалдым, Сәулетбек қой деймін, сол кісінің шығармасы маған өте ұнайды қазір соңғы кезде. Ал енді барлығын шыққан кітаптарды уақыт болса оқуға тұрсам жаңадан шыққан кітаптарды. Жақсы, студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге, кітабыңызбен таныстырғаныңызға көп рахмет айтамыз. Енді Наурыз ғой, халыққа айтар бір тілегіңіз болса. Енді Наурыз деген, Наурыз көктем өзіміздің күн мен түннің теңелер шағы, жердің бусанып, көк шығып, адамдардың көктемнің келер шағы болғандықтан, көптен бәрімізге тек қана жақсылық пен жылы шуағымен келсін деп тілеймін. Көп рахмет, қадірлі көрермен, енді әсем әнге құлақ түрсек.
Қадырлы көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Бұл Алтай таңы бағдарламасы. Бүгін бізде тақырып ұлттық киім. Енді ұлттық киім күні бұл салада жаңашыл көзқарас пен шығармашылық тұрғыда дәстүр мен стильді ұштастыруға ынталандыратын түрлі фестиваль, байқаулар ұйымдастыруға себеп болып отырған күн. Мұндай шаралар ұлттық мәдениетті сақтауға және насихаттауға үлес қосып, сонымен қатар халық мұрасының маңыздылығын еске түсіріп, білігімізді арттыра түседі. Енді осы күннің аясында және басқа да шақырған қонақтарымыз бар, оның бір сыпырасы жаңа келіп те кетті, сұрақтарымызға жауап берді. Сіздердің де көңіл күйлеріңізді көтерді деген үміттеміз. Алдағы уақытта тағы да шақырған қонақтарымыз бар. Қысқаша сіздермен таныстырып өтейік. Ақын Аян Қалымбек студиямызға қонақ болып, өзінің шығармашылығымен, атқарып жатқан шаралармен таныстыратын болады. Ол үнемі үстінен ұлттық киімді тастамайтын адам. Дәл бүгін ұлттық киім күні болғандықтан өте ораймен сәтімен келіп отыр деп ойлаймын. Одан кейін тігінші Дилноза Гумарова бізде студиямызда осында келіп қонақ болады. Ол өзінің атқарып жатқан жұмыстары мен қандай заттарды, қандай бұйымдарды тігетінін айтып беретін болады. Да, мы продолжаем нашу тему национальной одежды. Как раз сегодня 18 марта, да? И мы хотим сказать, что как раз-таки наша национальная одежда и показывает наше единство и индивидуальность нашей культуры Казахстана. И как раз-таки поддерживает предпринимателей, да, получается, вот сейчас, как нам рассказали, да, то есть способствует развитию и поддержке казахстанских предпринимателей, которые занимаются вот прикладным искусством, да. И это и показывает, да, нашу культуру, то, что мы начинаем еще больше, да, оценить и приближаться вот к нашей истории нашего народа. И также это актуально, как мы сегодня уже упоминали, да, среди нашей молодежи, которые также активно поддерживают и носят как украшения, да, вот, так и одно из самых популярных, мы сказали, это сумки, корсеты, да. То есть национальная одежда, она очень сейчас популярно именно вот среди молодежи, которые также продолжают и развивают. Конечно, старшее поколение также носит национальную одежду, но вот именно мы сейчас говорим про молодежь. И вот на элементах одежды присутствуют как раз-таки принты, вышивки, детализация, именно национальная, да, орнаменты. И сейчас очень популярны фразы, да, вот именно когда на государственном языке, да, мы пишем фразы на одежде. То есть это, ну, тоже очень популярно и красиво, я считаю. Дұрыс айтасың. Енді ұлттық киімнің ең кең тараған түрі ол шапан. Оның ерекше дизайны, барынша ыңғайлылығы, халықтың қонақжайлылығы мен мейірімділігін бейнелейді. Енді расымен де қазір әртүрлі шаралар, қандай да бір мерекелік кештер өткізіліп жатса, сол шараға келген құрметті қонаққа, мейманға, той иелері, кеш жүргізушілері арқасына шапан жауып, сый беріп, құрмет көрсетіп жатады. Ол біріншіден жаңағы келген қонақтың жасына байланысты, оған деген құрметті көрсету, оған деген шынайы көңілді, ниетті көрсету мақсатында осындай бір дәстүрге айналды десек те болады. И мы как раз-таки в этот особенный день, 18 марта, мы приглашаем присоединиться, да, получается, к нам и призываем каждого казахстанца продолжать наши традиции нашего народа. И не только в сегодняшний день, да, не только по праздникам, но можно ежедневно какую-то деталь одежды, да, украшения всегда носить национального стиля, да, Таладжан? Осыретте шапан туралы бірінші қызық деректер келтірімге отыр. Шапан негізінен тек жағалы, ішінара қайырма жағалы да болады екен. Шапанның бірнеше түрі бар, атап айтар болсақ, сырмалы шапан, қаптал шапан, қималы шапан деп бірнеше түрге бөлінеді екен. Қыз келіншектерге арналған қималы шапанды түрлі түсті матадан тігіп, жаға жеңіне, етегімен екі өңгіріне зер ұстайды екен. Түйме орнына асыл тастар орнатылған күміс қаптырма тағады. Қазіргі кезде түрлі түсті масатыда екі өңірі мен жеңі кестеленген, немесе зер ұсталған жадағай, шан айдар тігіліп те сатылады екен. Қазақ халқының арасында сыйлы адамдарға сыйлық ретінде шапан кигізу дәстүрі кең тараған жаңа айтып кеткендегідей. Да, спасибо, Талғажан, что поделился интересной информацией. Да, еще мы сегодня знаем, мы уже объявили нашим телезрителям, что у нас сегодня 18 марта, День национальной одежды. А какие еще мероприятия произошли в сегодняшний день, нам расскажут наши коллеги. Смотрим рубрику «Знаменательные даты».
Қайрылтан көрермен, сіздермен мен Мадина Болатханова күндізбеде 18 наурыз. Бұл күні Восход 2 ғарыш кемесі жаңа эксперимент адамның ашық кері ғарыш кеңістігіне шығу тапсырмасымен жер орбитасына шықты. Бұл миссия кеңістік ай бағдарламасын жаңа маңызды кезеңі болды. Ғарышқа шығуды бүкіл ел бақылап отырды. Бұл 1965 жылы 18 наурызда болды. Алексей Леонов, Павел Беляев басқарған Восходта 2 бортында шамамен 12 минут болды. Люктен шығып Леонов кемеден сәл итерініп, оны кемемен байланыстыратын кабелін ұзындығына қарай ақырын жүзіп кетті. Осы кезде Беляев хабарды эфирге жіберді. Адам ғарыш кеңістігіне шықты, адам ғарыш кеңістігіне шықты, еркін жүзуде. 1662 жылы 18 наурызда Парижде алғашқы қоғамдық көлік пайда болды. Бұл Омнибус деп аталды. 8 орындық вагондық болды. Ол латынша бұл барлығы үшін дегенді білдіреді. Вагон атпен жүрді. Ол негізінен бала киімді немесе вагонды қолдануға мүмкіндігі жоқ адамдарға арналған. Бірақ көп ұзамай билік ойлана отырып, төменгі дәрежелі адамдарға омнибустарда жүруге тыйым салды. Осы себепті көлік жолаушылары негізгі бөлігінен айырылып, тыныш қурай бастады. Тек 19 ғасырдың басында омнибус Европада қайта пайда болды. Осымен атаулы күнде рубрикасы аяқталды. Келесі атаулы күнде көріскенше. Жаңадан қосылған көрермен болса, тағы да қайырлы таң дейміз, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Енді Яна, жаңалықтарға кезек берсек, қалай қарайсың? Да, давайте мы сейчас, дорогие телезрители, вам расскажем последние актуальные новости, которые произошли за ближайшие дни. Жақсы. Футболдан Қазақстан құрамасы ұлттар лигасы плей-офф сатысындағы Грекияға қарсы ойынға 19 наурызда аттанады. Жақын күндері ұлттық құрамаға Түркия және Ресей чемпионаттарында ойнайтын Бақтияр Зайнудинов, Нұралы Әліп және Абат Айымбетов қосылады. Ұлттық құраманың оқу-жаттығу жиыны Біріккен Араб Әмірлігінің Дубай қаласында өтіп жатыр. Оған ойыншылардың басым бөлігі жиналды. Біріккен Араб Әмірліктерінде өтіп жатқан оқу-жаттығу жиыны аясында қазақстандық футболшылар Түркменстанмен өткен жолдастық кездесуде қарсыласын 2-0 есебімен тізе бүктірді. Кездесу барысында қазақстандық футболшылар қарсылас құрама қақпасына жауапсыз 2 гол соқты. Ел құрамасының Ислам Чеснаков, Александр Зуев мергендік танытты. Айта кетсек, Қазақстан құрамасы ұлттар лигасында сы жолымен 2024 жылдың 21 наурызында жартылай финалда сырт алаңда Грекиямен кездеседі. Осы ойында біздің ұлттық құрамаға сәттілік тілегіміз келеді. Екінші жаңалығымыз, оқушыларға арналған Қаз Астро Шифт 2024 Сымран құрылысы конкурсы өтеді. Қаз Астро Шифт 2024 Қазақстандағы ең ірі республикалық сымран құрылысы турнирі. Оның мақсаты аэроғарыш инженерлерінің келесі буынын шабыттандыру және Қазақстандағы сымран ғылымына деген қызығушылықты арттыру. Өткен жылы жарысқа Қазақстанның 21 өңірінен және таяу шетелдерден 350 оқушы қатысты. Былтыр KJS платформасында Астананың аспанында ең үздік 10 зымыран ғана жете алды. Ал ең талантты командалар өздерінің күш-жігері мен ынта қабілеті үшін марапатталды. А я продолжаю, Талгаджан, беру твою эстафету, да, и продолжаю наши новости. Третья новость. Казахстанский певец Димаш Кудайберген подарил чапан известному оперному певцу Пласидо Доминго, передает Tengrinews.kz. Об этом событии певец сообщил на своей странице в социальной сети. Димаш Кудайберген сказал, что нет такого певца, который не воспевал бы свои чувства к родной земле, красоту высоких гор, полноводных рек и озер, широкой степи. И согласно традиции казахского народа, Димаш Кудайберген накинул чапан на плечи известного оперного певца. Ранее Димаш Кудайберген и Пласидо Доминго спели дуэтом в Будапеште. Они исполнили арию Надира из Урги из оперы Жоржа Бизе «Pearl Fishers».
В День культуры и национальных традиций по инициативе Акимата Байконур столицы был проведен мастер-класс по созданию юрт Асыл-Мураки из Уи, сообщает Тенгринюс.кз. Основной целью мастер-класса была ее популяризация среди молодежи, обучение шитью, перетяжке, сборке, приобщение к умению использовать, оборудовать на месте. Данное мероприятие проводится уже во второй раз. В ходе мастер-класса этнограф Акидил Тойшанулу рассказал участникам правильную технику и особенности пошива юрты. В конце мероприятия участники продемонстрировали свои таланты, сыграли кий на дамбре и подарили всем праздничное настроение. На этом у нас из последних новостей все, дорогие телезрители. Мы с вами дальше сейчас посмотрим сюжет от наших коллег из города Алматы, Таншолпан. Жаңа ғана 40 жігіт шығармасы орындалды. Құлақтың құршын қандыратын әуезденді тыңдағанда денең бір түршігіп қоя береді екен. Халықтың ұлттық өнерге деген зор ықыласын қошеметінен ақ байқауға болады. Мен сіздерге бір қызық ақпарат айтып өтейін. Құран тобы бұған дейін 100-ден аса мемлекетте 3000-нан аса концерт беріп үлгерген екен. Және 60-ға жуық аспапта өнер көрсеткен. Осы тамыр концертіне дайындық, шыны керек, концерттерінің шетелде көптігіне байланысты. Физикалық тұрғыда ошақта болып, индустрия кішкене қиынға соқты. Дегенменен толық 2 ай дайындалдық деп айтуға болады. Тұран тобымен қатар салтанат, гүлдер, би ансамбльдер де бір сахнада бас қосады. Олай болса, қазір мінекей санаулы минуттар ғана қалды. Биші қыздардың да пікірін сұрап біліп көрейік. Дайындық өте қызу жүрді. Біз бір айдай уақыт дайындалдық. Сын Алматыға келіп 22-сінен бастап бірлескен дайындықтар болды. Енді бүгінгі образыңыз ерекше екен. Кімді сомдайсыз? Рахмет. Бүгінгі образым Умаяна образында. Яғни Умаяна, білесіздер, көне түркі есерткіштерінде де, жазбаларда да кездеседі. Концертте бізде 60-қа жуық салтанат мемлекеттік би ансамбльдің әртістері, ұлдар, қыздар өнер көрсетеді. Шараға қаңтар айынан бастап дайындалдық, өйткені көптеген музыкалық материалдардың барлығы жаңадан. Концерттік бағдарлама көңілдеріңізден шықты ма? Жалпы ұнады ма? Өте ұнады, өте ұнады. Керемет, өте қатты әсер алып тұрмын. Ұлттық рухты оятатын концерт болды. Тұран біздің бренд, қазақтың бренді. Осы жолы концерт ерекше болды. Форматы ерекше екен. Хореография, постановка, музыка бәрі өте күшті болды. Денем тітіркеніп, арқам қозып отырдым осы кеште. Алдар концерттің аябай жақсы болды, маған жақты. Ең жақсы концерт болды алдар. Көрерменді көңілді қылып, рухтандырып кетті. Бұндай қазір топтар тапшы, қазақтар жасай берді. Халқымыздың музыкасын дамытып жатқан үлкен азамат ағаларымыз, біздер артына келе жатқан ұрпақтар аман болайық. Осы қазақ музыкасы жасай берсін. Тұран тобы мен үшін жаңа ашылулардың бірі болды. Келгеніме өкінбеймін, өте жақсы әсерде тұрмын. Қазақтың музыкалық аспаптарын, қазақтың музыкасын барлығын әлемге танымал етіп жүрген топ сондықтан өте керемет, өте жоғары деңгейде өтті. Қуаныштымыз келгенімізге. Концерттік бағдарламаны неліктен тамыр деп атадыңыздар? Тамыр деп аталуының 3 себебі бар. Ең біріншіден бұл сөздің этимологиясына біз көз жүгірттік. Себебі қазақтың көне сөзі ретінде, түркі мәдениетінде де бұл тамыр сөзі дос немесе бауырластық бір сезімді білдіреді. Екіншіден тамыр дегеніміз енді баршамыз білеміз, ол ағаштың тамыры.
тамырдан ағаш нәр алып, тамырдың арқасында өсет, өнет. Және үшінші себебі жаңағы адамның тұла бойындағы барлық ағзаны толықтай қамтып, толықтай жаңағы өміршеңдігін қамтамасыз етіп тұрған бұл біздің 62 тамырымыз. Сондықтан да осы үш түсінікті қоса келе, біз осы түркі халықтарының бірігуі, түркі халықтарының бір болуы, бір-біріне бауырластық сезімінің ұлғаюына және де руханилығының ұлғаюына көп көңіл бөліп отырмыз. Бұл концертіміз толықтай жаңа шығармалардан құралған. Мұндай тұранды, мұндай форматта ешкім естімеген. Біздің өзіміз үшін де бұл таза бір эксперимент ретінде болып отыр. Енді алдағы жоспарларға тоқталсақ, Алматыдан кейін қай қалаларда жалғасын табады концерт бағдарлама? Су жаңа жобамыз. Әрі қарай Түркия, басқа да тұран мемлекеттерінде өзінің жалғасын табады деп жоспарлап отырмыз. Қадірлі көрермен, студия төріне кезекті мейманымыз келіп жетті. Ол тігінші Дилноза Гумарова. Қош келдіңіз, қал жағдайыңыз қалай? Сәлеметсіздер ме, рахмет, бәрі жақсы. Тігіншілікпен айналысып келе жатқаныңызға қанша уақыт болды? Негізінде мен тігіншілікпен бала кезім айналысып келем. Ол менің хоббиім. Қазір кезде хобби менде бизнесқа айналып кетті. Табыс көзіне айналып кетті. Иә, табыс көзіне айналып кетті. Нақты бұлай айналысып жатқаныма 3 жылдай болды. 3 жылдай болып, қазіргі таңда өзімнің жеке кәсібімді ашып, сол өзіміздің ұлттық нелермен айналысып келе жатырмын. Көбінесе қандай киім, қандай бұйым тігесіз? Негізінде мен құрақ көрпелерден бастағам. Мен құрақ көрпе, біздің ұлттық чапан, тақия, кәжікейлер тігем. Қазір бізде, қазіргі таңда бізде ондай біздің ұлттық киімдерге ұсыныс көп. Сондықтан біз қазір чапандарды көп тігеміз. Чапан, кәжікейлер қазір бізде мектептерде, қайда барма, мысалы той болсын, жай былай жұмысқа барғанда да, мысалы қазір сондай өзіміздің ұлттық ата-бабамыздан қалып келе жатқан мұрамызды, дәстүрімізді қазіргі жастар қалай айтсам, молодежным стилі дейді ғой енді. Сондай молодежным стилі кигелер келеді. И сонда нелер көп, заказдар көп сондай. Ұлттық киімдердің ішінен тағандай киімдер бар. Мүмкін әйелдерге арналған киімдер бар ма екен? В основном чапандар и жас қыздарымызға корсеттер. Қазір кезде корсет деген көп немене болып кетті ғой молодежға, жастарымызға. А так, біздің жасымыздағы, мысалы, 30-дан асқан қыздар, нелер, костюм вариантында сондай ұлттық нақышымен нелер заказ береді чапандар. Ал киімдеріңізді қалай сатасыз? Тапсырыстар жиі түсіп тұра ма? Менде тапсырыс көп. Сарафанный радио дейді ғой. Сол сарафанный радио деп сөйтіп нелер тапсырыстар келеді маған. Менде заказ көп өте. Әлеметтік желі арқылы насихаттау? Әлеметтік желі арқылы көп мен парақшам бар, но бірақта ол парақшам дұрыс жүрған емес. Күнделікті тігіп жатқанымды, түскен заказды, бітірген заказым сөйтіп салып отырам. Сол. Ал енді тігінші шәкірттеріңіз бар ма? Өзіңіз бір үйреткен? Тігінші шәкірттерім бар. Қазіргі таңда қолымда екі тігіншім бар. Сол екі тігіншімен жұмыс атқарып келе жатырмыз. Бүгін біздің бағдарламаның тақырыбы ұлттық киім. Енді өзіңізге қазақтың ұлттық киімі ұнай ма? Әрине, қазақтың ұлттық киімі маған ұнайды. Мен мысалы қазір таңда да өзім киіп келе отырған бұл қазіргі біздің немемізге сай қып тігілген заманауи стилді тігіліп сөйтіп киіп жүргенді ұнатамын мен. Ал тігіншілікпен басқа қандай хоббиіңіз бар? Басқа ешқандай хоббиім жоқ мен. Тек қана тігіншілік и сол құрақтар.
Мен құрақ-құрағанды өте жақсы көрем. Құрақтың да өзінің мағынасы бар ғой. Каждый ойылды... Сол жәлі айтып берсеңіз мағыналарын. Мысалы, амандасу құрақтары бар. Амандасу дегенде, ол екі түрлі мата бір-бірімен кеп қосылып тұрғанда, ол амандасу құрақ деп аталады. Сондай нелерді өте жақсы көрем. Сол. Бос уақытта тыңшылықтен басқа айналысатын хоббилеріңіз бар шығар? Спорт пе екен, әлде бір таза бос уақытым жоқ екен. Менде бос уақыт жоқ. Не себептен, мен үйіммен жұмысымның екі ортасында жүрген кісімін. Неге десеңіз, енді өзіңіз білесіз, қалай айтсам екен. Көп балалы анамын. А, көп балаңыз? Көп балалы анамын. Неше балаңыз бар? Жеті кішкентайым бар. Жеті кішкентайым бар. Тамаша. Жеті кішкентайым бар, Алла Тағала берген. Сондықтан мен жұмыстан үйге баруға тұрсам. Неге десеңіз, балдарда тосып отырады, мамаларын көрмейді. Сондықтан бос уақытымды балдарыма арнауға тұрсам. Жеті балаңыздың ішінде ең үлкенім 16-да, ең кішкентайым 4-ке толады 9-шы айда. Оның ішінде неше ұл, неше ұлсыз? 4 қызым бар, 3 ұлым бар. Қыздарыңыз өскенде өзіңіз сияқты тыңшылықпен айналысса қалай қарайсыз? Қуана-қуана қолдаймын. Мен қыздарым тоже өнерлі. Біздің атамыз оқысы скульптор художник болды да. И сол балдарға қанмен берілген ойлым. Сондықтан олар да сол тігінді, сүрет салуды ұнатады. Ал мен бір сұрақ қойша қойым, я. Расскажите про ваш костюм, пожалуйста. Вы его сами шили? Этот костюм я сама шила для себя. Я вот недавно вам сказала же, что мне нравятся вот эти такие национальные одежды. Я люблю, я не знаю почему, я обожаю просто. И мне захотелось себе сейчас вот в молодежном стиле как-то необычно сделать такой костюм. И я себе шила. Это очень, да, очень красиво. Спасибо. Да, вам очень идет. Сал, наурыз мейрамы сізге несімен ұнайды? Наурыз мейрамы бұл енді біздің бұрынғы ата-бабаларымыздан қалыптасып келе жатқан дәстүр ғой. Бұл әр мұсылманның жүрегінен шығатын бір дәстүр деп ойлаймын. Бұл біздің жаңа жылымыз ғой. Мұсылманның жаңа жылы наурыз мерекесі. Сондықтан наурыз мерекесі маған біздің бұрынғы дәстүрлерді, ата-бабамыздан қалып келе жатқан мұрамызды еске салатын үшін мен қалай айтсам, қатты ұнатам. Күтес наурыз қашан болады екен? Горжусь. Мақтанып тұрсыз? Мақтанып тұрсыз, иә. Ал наурызды отбасыларыңызбен қалай қарсы аласыздар? Жеті балаңызбен, үйде дастархан жайып дегендей? Әр қазақ сияқты, әр мұсылман сияқты наурыз көжемізді жасап, сөйтіп бауырсақтарымызды жасап, сөйтіп қарсы аламыз. Қонаққа шығып, әрине, қонаққа шығып, қонақ бізге кеп. Алаңдағы концерттерге, мерекелі шараларға қатысыстар ма? Ондай мерекелерге көп қатысып көрген жоқпын, но шақырса әрине барып кетеміз. Жайын, кәсібіңіз жайлы көбірек айтып берсеңіз, қай жерде орналасқан мекен жерлеріңіз? Қалай тапсырыс беруге болады? Қандай заттарға деген сияқты? 8.1 дейді ғой, Қазбек Назарбаев. Сол жерде... Спорт сарай айылдамасы жағыда, иә? Иә, сол жерде орналасқан. Менде көбінесе сол бағын айтып өткендей құрақ көрпілер, шапандар, сырмалы шапан, оюлы шапандар, сондайлар заказ беруға болады, жилеттер, әр түрлі біздің дәстүрімізге сай киімдерді заказ беруға болады. Неше күн тосу керек? Көбінде бір кісіге бір күнде тігіп үлгіріп. Бірақ күнде. Оның өзінің қиыншылығы бар, мысалы, если күрделі болса, там уже 1-2-3 күнде тосуға тура келеді. Ең ұзақ тосқанда сол 3 күн ғана? Иә. Солай. Ал бағалары қалай?
бағалар енді, қалай айтсам, өзінің несіне сай. Егер де кестелі болса, ол кішкене қымбаттау болады. Неге десеңіз, кестені біз компьютерға салып, ол кестені каждыйыны өзінің размеріне сай істейміз де, сосын машинкаға салып, машинка кестелік береді. Оның бәрі компьютер санайды. Я каждый кистенный стежок ты другой, ты сына, компьютер санап берет. Сөйтіп, бағасын шығарамыз. Үстіңіздегі киіміңіз қанша болады мөлшер бағасы? Үстімдегі киімнің мөлшері 20-25 мыңдай болады. Жақсы, енді мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Сізге тапсырысты көбінесе өзіміздің қазақтар бере ме, әлде басқа ұлт өкілдерде болып жата ма? Басқа ұлт өкілдерде болады. Көбінесе енді өзіміздің мұсылмандар. Но бірақ та 50-де 50 дейді ғой. Басқа ұлт та бар, өзіміздің ұлт та бар. Айырмашылық жоқ. Жақсы, көп рахмет. Уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, сұхбат бергеніңізге көп алғыс айтамыз. Енді Наурыз мейрамы қарсаңында халыққа айтар тілегіңіз болса. Кіріп келе жатқан Наурыз мерекеміз құтты болсын. Не деймін, бәріміз аман болайық. Жақсылық тілеймін. Рахмет сізге. Көп рахмет. Енді Әсем әнге құлақ түрсек. Қайырлы таң, қадірлі көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Студиямызға кезекті қонағымыз келіп жетті. Ол ақын Аян Қалымбек. Қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы таң, жақсы. Рахмет. Өзіңіз талай айтысқа қатысып, жүлделі орындарды иеленіп жүргеніңізді білеміз. Жалпы ақындық қырыңыз қанша жастан байқалды?
Бұл енді көп қойылатын сұрақ. Сен эфирімізде мен бірінші рет емеспін. Ол туралы мәселе талай айтылған. Тұрақты көрермендер болса да білетін шығар. Ақындық қырым мектеп кезінде пайда болған. Жазу ақындық дейді, жаңағы тақпақ жазып, өлең жазып, үшінші сыныпта. Ал айтыс деген өнерге мен тек қана 2015 жылы ғана келдім. Бірінші курс кезде студент атаған кезде Өскемен қаласының жаңағы өнер сахнасына шығып тұңғыш рет айтысқа шыққан жайымыз бар. Негізі енді ақындық өзі деңгеймен келді. Бірінші оқушы кездегі, сосын жаңағы жасөспірім кезең, бозбала кезең, сосын міне қазір айтыстамыз. Жақсы, енді расымен де студиямызға келіп ақындық туралы талай айттыңыз. Бүгін ақындық туралы емес, басқа әңгіме өтсек. Сол дұрыс. Енді өзіңіз тіл жанашыры ретінде үнемі түрлі шараларға қатысып, белсенді болып жүрсіз. Өңір халқы, қала халқы сізді жақсы біледі деп ойлаймын. Оралхан Бөкей атындағы кітапханадағы Кел сөйлесейік клубында ерікті ретінде өзге ұлт өкілдеріне мемлекеттік тілді үйретіп жүр екенсіз. Сол жерді айтып берсеңіз, қалай болды? Қалай басталды? Қателеспесем, өткен жылдың желтоқсан айында ғой деймін, жаңа желден байқадым осындай клуб бар екенін, оның кітапханада өтетінін, 14 филиалына 14 еріктігер екенін оқып білдік те, сосын енді неге іспен дәлелдемеске кеттік. Біз аттан сапарандап жүреміз ғой, жаңағы тілді үйреніңдер деп өзге ұлтқа айтамыз, өзімізге айтамыз, жаңағы үйретіңдер деп, сауатты болыңдар деп. Сосын енді ақыры мүмкіндік болып тұр екен, біздің көмегіміз қажет екен, бір уақыт аптасына бір рет, бір күн, бір екі сағат бөлген ештеңе етпейді. Сөйтіп Оралхан Бөкейдің 4-ші филиалында жаңағы әр сенбі күні таңертең 11-де қазақ тілін үйретеміз. Ол жердегі бірақ келетін зейнеткер апалар, мектепте апайлар, орыс тәтелер өте құлшыныс жақсы. Мен бұрын ондайды байқамағанмын ғой. Сұраныс жақсы, біліміміз нөл дегеннің өзінде бір базалық білім бар екен, бастапқы табалдырық сөздерді біледі. Сосын ақырындап сөз тіркесін үйрендік. Күнделікті қажетті жаңағы диалог дейді ғой, сұрау, қайда барасың, дүкеннен қанша тұрады деген секілді дүниелерін, аялдамаға қай жерін түсуге болады деген сұрақтарды қойып, сосын оған жауап беруді үйреттік. Қазір енді жетістік бүйтіп жетті келіп, атау септік, ерік септік деген жаңағы біздің жігіттік жалғау, тәуелсіздік жалғау, соның бәрін үйреніп келді. Қазір қазақша мақал айтады апаларымыз. Тамаша. Деңгей өсіп жатыр, бірақ қазір мейрамға байланысты, міне 8 наурыздан бастап әлі болған жоқ сабағымыз, пауза. Бірақ ары қарай иә, егер оқушылар өздері шақырып тұратын болса, біз жиналыс міне аян келе қал деп, мен барамын уақыт дайынсыз үнемі. Мен бармасам да менің ұйымымдағы болған бір міндеттерді жібереміз міндетті түрде, болсамайды жаңағы сабақ өтеді. Ал осы клубта домбыра да үйретіп жүр екенсіз? Иә, жаңағы кітапхананың меңгерушісі домбыра білетіні туралы сұрадыра, сосын керек екен айтты. Сөйтсе жаңағы тіл үйреніп жүрген апалардың немерелері бар ғой, қыздар, кішкене қыздар мектепке баратын, солар домбыра қатты қызығады екен. Сосын бір сағат бұрын жаңа мен домбыра сабағына келемін, кішкене балалар бірінші келеді, домбыра үйретемін де, одан кейін арғы қазақ тілі сабағы басталады. Сондағы ол қыздар бір жағы домбыра да үйреніп жүр, әлде қазақ тілін де қоса үйреніп меңгеріп енді солай тырысып жүрміз. Жақсы, енді бүгін біздің бағдарламаның тақырыбы ұлттық киім. Енді көп сөйлеу мүмкін, ұлттық киім арнайы киіп келген шығар деп. Мен өзім білемін, сіз үнемі осы ұлттық киімді үстіңізден тастамайсыз, тіпті мына шашыңыздың үлгісінде де ою өрнектеліп тұрып байқап отырмыз. Енді сол жайлы айтып берсеңіз, бұл қандай мақсатта, өзгелерге насихаттау мақсатында ма, әлде өзіңізге ұлттық киім киген ұнай ма? Адам бір ішкі эгосы дейді ғой. 2016 жылы ғой деймін, алғаш ауылға бардымда апам сандығында киімдер байқадым, құдалықтан келген шапандар, әртүрлі қызыл, жасыл, сары, көк, қара. Сосын мен бір қызығып, енді не киіп жүрмеске деп, ол кезде ана қазір брендтер шықпаған әлі, ана Елжан бренд, Мырза бренд қазір көп қой, ана жакеттер, жаңағы шығарушылар үстіңіздегі, оның бірде біреуі жоқ әлі. Тек қана елбасы жаңағы киген костюм бренд Алтын Адам ғана бар болатын, басқа ештеңе бренд жоқ. Сосын қалаға алып келдім, студентпін, күз кезі үстіме киіп аламын жаңағы шапан, жеңі бәрі ұзын, ауылдағы ескі нелер ғой, шапандар ғой. Соны киіп жүремін, басында енді біртүрлі бәрі сұқтанып қарайды жаңағы, ұялыңқыраймын ба, бір жағынан намыстанамын ба, ренжимін ба, сонда ашуланамын ба. Бір айдан кейін үйреніп кетті едім. Анау бір етек желе берген сайын бір өзіңе бір күш беріп жүретін сияқты, сондай бір эйфорияда болдық та шын айтқан кезде. Сосын 7 шапан алып келдім жатақханаға, ательеге апарып қысқартып алдым оның бәрін, етегін жаңағы бәрін ықшамдап, 7 күнде жетеуін киемін әртүрлі қылып көшеге жаңағы сөйтіп жүріп. Өйткені студентпіз ғой, жаяумыз, жаяу жүреміз, автобуспен жүреміз, оны бір көшеде киіп жүреміз, үстінде үйлестіріп алып. Сіз сырттан біреулер видеоға түсіріп әлеуметтік желіге де салып жатты, иә? Ондай да болған, өзіңді белгілеп қойып, кейде белгілемей бүйтіп балаларың келетін жаңағы, мынау киіп алып та сырттан түсіріп алып, үшінші төртінші адамнан келеді жаңағы.
Сондағы бірінші маған ұнайтын ол. Насихаттаудан бұрын өзім ұнайтын да, ішкі эгом қанағаттанып, рахаттанып, кейін шама жетіп, кішкене жақсы талап ұсады, тіктердік, сахнаға деген секілді. Сон келі-келі бұл трендке дайын алды, жаңа қыздарының тақиялы, жаңа шашбалар байлаған тақиялар шықты, жігіттерге ұнаған жакеттер шықты осындай, сөйтіп қазір трендке айналып кетті. Бірақ енді өзім бірінші отбасына бір қуанып, насихаттау мақсатында ол бір әсер еткен шығар. Жүзгісін онына болсын. Ал өзіңіз этноквиз өткізіп те жүр екенсіз, тек қазақ тіліндегі квизге халықтың сұранысы да зор, осы идея қалай келді? Идея енді келген жоқ, бұл квиз бізден шығыста бірінші негіз қалыптасты ғой. Қазақша квиздің ретасы 2020 жылы біздің дарын ағамыз негізін қалап бастаған. Ол 3 жыл бойы жүрген соң Астана қаласы көрді, Алматы, Семей көрді. Сосын енді бізді қатысып жүрміз. Бірақ сіздікі ерекше, е? Жанкүйеріміз бізді жәнегі, е. Сосын дарын ағам сарттан қараймыз ғой. Ол ана шектеу жоқ. Әлінің бар түкпір-түкпірі, анау жаңағы Чукча тайпасы, анау Жапониядағы дәстүр, Германияның бір дүниесі. Мен неге бір таза қазақ қылмасқа деп бірге тастаймын. Дарын ағам айтады, жоқ, көзің сондай. Әлемді көк жиегін кеңею керек те, бәрін білу керексің, бәрін деп. Сосын бір ой келді, неге этноквиз деп тұр, ұлттық ашпасқа деп. Сосын ұйым ақылдасында айттым, шегінер өзі жоқ, хабарлап қойдық этноквиз болады деп. Сөйтіп 90 айында қыстың бірінші айынан бастап өткізіп кеттік, айына бір рет. Оған дарын ағалар қуанбас ренжіген жоқ. Өйткені бұл қазақ тілдің және бәсекелес дамуы арттырады жаңа көзінің сапасын. Бәсекеден керісінше сапаттырады ғой. Олан да біз ғана жалғыз болады дейтін нәрсе неткен жоқ, керісінше көбейсе екен, тағы да шықса екен деген ниетпен қолдады. Бүкіл ойынымызға кеп қатысып жүр, жарнамалап береді басында. Қазір этноквиз өзін тұрақты ойыншылар пайда болды, жанкүйерлер көрді, қандай тамаша екен, басында қорыққан этноквиз деген жаңағы дәстүрден сұрақ келіп білмей қалса ұят болып қалады ау деген бір фобия болып келмей қалған командалар болатын. Қазір дарындаған көзінде де бізде де сол тұрақты өз командалары бар. Сұраныс өте жоғары, өйткені қазақ қазір бос ән жаңағы той томалақ деген нәрсені шаршап білімге қарап бет бұрған секілді жастар да үлкендер де. Соның аясында бұл квиз дөп келді де. Өскемен қаласы тіпті аса қажет бір рухани орта, интеллигенция, зияткер қауым ортасында өткізіп жүрген жайымыз бар, этноквизді. Міне біздің алдағы ойынымыз 19 наурыз күні, анонс жасап кетейін, бірден Оралхан бөкей кітапханасында болады. Ертең ауызашар уақыттан кейін жаңа қойдық. Келем деген командаларға есігі ашық, кіру тегін, демеуші отырған жастар орталығы. Енді көбісі тек сөзбен батыр ғой, өзіңіздің іспен дәлелдеп келе жатқаныңызға шыны керек өзім тәнті болып отырмын. Енді ерікті ретінде, волонтер ретінде тағындай біз білмейтін шараларға қатысып жүрсіз. Шақырған жерін бәрі жүре береміз негізінде. Шын айтқан кезде халықтың адам болғаннан кейін халықтың ортасында қандай біздің игілігіміз тиет, пайдамыз, соның бәрін басасына болуға тырысамыз. Наурыз тойында мысалы үшін біз мүлдем жаңағы әр күн қар басып айтуға болады, таңның атыс кешінің батысына дейін шақырулар, концерттер, іс шаралар, әділқазы болу деген секілді. Енді мен қоғамдық белсенді ретінде өзінің ұйым туралы айтқым келеді, естілер ұйымы жаңағы. Бұл да бір волонтер ретінде істеп отырған жұмыс, бір ғана адамның емес, үлкен бір ұйымның, бір команданың, бір ұжымның. Енді оның ауқымы бөлек, жаңағы оны тарқан етіп айтып десеңіздер, ішіндегі жасайтын өзінің миссиясы бар, өзінің мақсаты бар, өз белгілі бір міндеттері бар, жаңағы арай қойған жоспары бар, біз сонымен жұмыс істейміз. Жақсы. Енді наурыз құрай тілегіңіз болса халыққа, көрерменге. Енді домбыраны бекер әкелген жоқпыз ғой. Тілекті де бір арнаумен айтайық, шама келгенше. Жақсы. Жалпы эфирға сіздерге келіп жүрген менде домбыра келмей көп болыпты біраз. Сол алатын уақыт болып қалған сияқты. Қонақ шақырғанда Алтай таңы, атыңды мақтау қосып Алтай тады. Ефир деген халықпен байланыс қой, көңіліңді жұбатып марқайтады.
телефонға телмірсең күндіз түні, жүйке қортып өзіңді қартайтады. Ал отандық телеарна көрсеңіздер жағымды жаңалықтар жалпайтады. Ағайын әз науырыз құтты болсын, дендеріңіз бәріңіздің мұқты болсын. Таң атқаннан эфирге келіп отса, қалайша көңіліміз күпті болсын. Әттен уақыт қысқа ғой аралықта, біз әрқашан ашықпыз жаңалыққа. Өзіміз бала кезден ауылды өсіп, Қазақстан өскеменді қарадықта. Талай жақсы эфирде қауышты ғой. Біздің қазақ әрқашан намысты ғой. Заман дамып, өңіріміз гүлденген соң, арнаның атауы да ауысты ғой. Шабыт келсе ақын боп самғауым бар, шығыстық көрерменге арнауым бар. Айына эфирге бір шақырасыздар, айтыңдаршы менің қандай арманым бар. Наурыз келді жылытып тас қаланы, қостардың естіледі асқақ әні. 8-ші март келген ең бірінші кезекте тұр наурыздың басқалары. Әйелдердің күлімдеп жасшанары, қыздардың да ойнайды қасқабағы. Бар тіршілік көктеммен бірге оянса, әр құлшылық анадан басталады. Аналар ай шежіре таратқандар, тарихтың бетін бері қаратқандар. Арулар ай әсемді көркемдікті бір сіздерге беріпті жаратқан дәл. Анаға тағзым жасап түрегеп кеп, қаздарға қырыңдаймыз күлеп еттеп. Әңкі-тәңкі болар ет өміріміз, жер бетінде қалса тек кілең еркек ай ей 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 ей. Ұлттық құндылықтарға да бойлаңыздар, үмітті еш уақытта жоймаңыздар. Қасиетті оразада келіп қалдық, алдыма ас суды да қоймаңыздар. Наурызда ауыз бекіткен қызық екен, әйтпесе біздің тәбет қоймамыз бар. Десе де 21-22-сі алаңға шығып бәріңіз тойлаңыздар. Жеріміз бейбіт болып кеңдей берсін, өлеңім жүректерді емдей берсін. Алтай таңы, Алтайды айтар тілек бізден енді, жыл сайын жаңара берсін, өрлей берсін. Тілекті Тәңір өзі бере берсін. Жастарымыз жігермен желе берсін. Мына менің орныма менен кейін, менен де мықты жастар келе берсін. Ай ей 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 ей. Бәрекелді. Көп рахмет студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап беріп, осындай ерекше құттықтауыңызға, арнауыңызға мыңда бір алғыс айтамыз. Ісіңіз өрге жүрсін, тек қана жақсылық тілейміз. Қадірлі көрермен, енді кезекті сюжетке құлақ түрсек. Самый редкий цветок на нашей планете – красная камелия. Этот цветок растет только в двух местах – в теплице Соединенного Королевства Великобритании и в саду Новой Зеландии. Садовник из Британии Джон Мидли Мист совершил путешествие в Китай в 1854 году. Там садовник встретил ярко-красный цветок, и, являясь ценителем уникальной красоты природы, он не смог не привести к себе на родину его хоть в одном экземпляре.
Своим поступком он спас цветок от его исчезновения, ведь на родине алого цветка в Китае позднее его уничтожили. А те два экземпляра, что растут сейчас, далекие потомки цветка, когда-то вывезенного удачливым садовником. Самой удивительной постройкой на выставке 19 века является Хрустальный дворец, построенный в 1851 году. Тогда в Лондоне собирались проводить всемирную выставку, самое значимое мероприятие в сфере науки и техники. Британцы, как организаторы выставки, хотели поразить воображение гостей и участников размахом павильона. Так и появилась идея грандиозного Хрустального дворца. Выставка прошла с большим успехом, но самые удивительные достижения промышленности и науки, привезенные в Лондон со всего мира, меркли перед Хрустальным дворцом. По словам ценителей искусства, можно сказать, что сооружение стало самым популярным экспонатом мероприятия. Джекфрут считается самым крупным древесным фруктом в мире. Его называют плодом индийского хлебного дерева. Фрукт с древних времен употребляют в пищу, а из ствола джекфрута добывают латекс. В 19 веке деревья служили основой в производстве желтого красителя для натуральных тканей. Деревья полностью пригодны для использования от плодов до корней. Так, неподвластную термитам и грибкам плотную древесину золотисто-желтых оттенков используют для изготовления мебели, музыкальных инструментов и строительных материалов, а из старых корней получают великолепные резные изделия и рамы для картин. Самая дорогая вещь в мире – антиматерия. Это очень редкая субстанция, которую можно встретить только в ускорителях частиц и на окраинах атмосферы. Почему у нее такая заоблачная цена? Причина проста. Вещество способно произвести непомерное, просто нереальное количество энергии. Если взять килограмм антиматерии и позволить ей столкнуться с таким же количеством материи, получится огромное количество энергии. Цена одного грамма антивещества – 100 тысяч миллиардов долларов. Самая пожилая из действующих машин на Земле – автомобиль на паровой тяге ДДО по имени Маркиза 1884 года выпуска. В этом году автомобиль как раз отмечает свой юбилей 140 лет. Паровой автомобиль был произведен во Франции для графа Дедеона. Прозвище он дал автомобилю «Дедеон» в дань уважения своей матери. Машина имеет длину почти 3 метра, а весит более 2000 килограмм и развивает максимальную скорость 38 миль в час. Машина выставлялась на аукцион несколько раз. Самая большая сумма, за которую приобрели автомобиль – 4 миллиона 620 тысяч долларов. Жана көрермен болса, тағы да қайырлытан дейміз. Бүгін біздің тақырып ұлттық киім. Дорогие телезрители, а мы вам напоминаем, что вы нам можете отправить сообщение на WhatsApp по номеру 837-235-1034 или позвонить по телефону 52-24-49. Мы будем очень рады вашим сообщениям и звонкам. А мы продолжаем нашу тему. Ал қазақтың қыздары қалай киінген? Менде осы сұрақ. Я сразу тебе буду отвечать, рассказывать, что я знаю, а ты меня дополнишь. Да? Қазақ халқының ұлттық болмысы өзіне тән оқшау қалып пен сақталып, өзге ұлттардан дараланып тұратындығымен ерекше. Сол қатарда халқымыздың бай тарихи дәстүрге е ұлттық киім-кешек мәдениетін де атауға болады. Ұлттық киімдеріміз басқа ұлттарға ұсамайтын дара ерекше сипаты бар. Осы ретте қадірлі көрермен сіздерге қыздардың ұлттық киімдері жайлы таныстыра кеткіміз келіп отыр. Енді әйел киімдерінің әр аймақта әртүрлі үлгілері мен әр алуан атаулары бар екен. Солардың ішінде қазақ елінің бәріне ортақ түрлері көйлек, кимешек, жаулық, сәукеле, желек, тақия, қамзол, кәзеки, кәбісмәсі, көкірекше сияқты заттар. Әйел киімдері әшекей ажар жағынан ел салты бойынша 4 топқа арналып келген екен. Солармен де таныстырып өтейін. Олар қыз киімдері, келіншек киімдері, орта жастағы әйелдер мен қарт бәйбішелердің киімдері. Бұлардың әрқайсының тігілу мәнері де, әшекейі де әрқилы. Қазақ қолөнер шеберлері киімге қатысты әртүрлі әшекейді де зерделей білген екен. Маусымдық, өлкелік, әлеуметтік және жас ерекшеліктеріне байланысты күнделікті, тұрмыстық және сән салтанатты киім кешек түрлерін тігуде мата, басқа да қажетті заттарға үлкен мән берілген екен.
Спасибо большое, Талгаджан. А я еще, знаешь, хочу дополнить тоже про как раз таки головные уборы, что mm-hmm. девушки зимой носили шапку, да, как мы сейчас называем, но она называлась хамшат борок. Mm-hmm. Как раз таки, mm-hmm. да, ее и украшали перьями совы, да, то есть филина, цапли, или даже бывало вот то, что павлина, когда это уже вот более вот современным, и mm-hmm. перьями павлина украшали, и на самом деле этот головной убор, как раз таки эти перья, они символизировали охрану и защиту. Следующий это саукиле, который, да, наиболее популярный, скорее всего, мы чаще его слышим, девушки, когда надевают на свадьбу. На самом деле саукиле состоит из двух частей. Одна из частей, то есть, получается, надевается, и у нее длина до 25 сантиметров в высоту, и затем уже сверху надевается другая часть, которая уже мы как привыкли обычно, она с тканевым платком, который, вот как мы говорила сейчас, если на зимней шапке там были перья, а на саукиле там именно уже платок закреплен сверху. И еще одно из особенностей, да, женских украшений – это пояс, mm-hmm. который называется бильбилу. Этот mm-hmm. пояс из кожи или бархата, и он украшался различными металлическими бусинами или иногда, получается, камнями, то есть выкладывался. То есть это очень такой филигранный, богатый пояс, и девушки его надевали. Қыз киімдері қынамалы, кеуде түсі мен жаға жеңі кестелі, көйлектері қос етекті, бас киімдері үкілі, моншақты, аяқ киімдері биік өкшелі, ыңғайлы және қай киімі болса да алтын, күміс, меруерт моншақтармен әшекеленген екен. Қазақ қыздар шаштарына шашпау тағып, құлақтарына алтын сырға, мойындарына алтын күміс алқа, тағып білегіне білезік, саусақтарына жүзік салып жүретін болған. Сондай-ақ қос етекті 6 қиық, 4 қиық көйлектерін киіп, кестелі тізе қап, аяқтарына оюлы қызыл, көк, қара, былғары етік киген. Жас келіншектер бір құрсақ көтергенше қыз киімдерін кие берген. Бірақ олар бөрік, тақия кимей, үкі тақпайды және жалаңбас жүрмейді. Осы кезеңде жас келін басын толық жауып тұрмайтын жаулық салған екен. Құрсақ көтерген келіншектер киімдерін мол етіп тігеді, олардың киімдеріне қызға қарағанда әшекей заттары аздау болып келеді. Бала туғаннан кейін әйелдер кимешек киген екен. Орта жастағы әйелдерге келетін болсақ, олар қара төбелі киінген. Олардың көйлектері қос етексіз, белі мен жеңі кең болып бүріледі. Бұл жастағы әйелдер шаршыны орап тағады, жақтарын оқаламайды, жай кестелейді. Қарт әйелдердің киімі неғұрлым етекті, мол қаусырмалы, қалталы, әшекелерінің көбі тана, түйме қапсырма, оқалы, өңір сияқты заттар болған. Олар шолпы тақпаған, алқа салмаған. Ал оқалы жақ, көксауыр кебіс, кестелі мәсі, білезік, сырға, сақина, күміс түйме, теңге сияқты әшеке заттарды қай жастағы әйелдер болсын таға берген. Талгаджан, спасибо. Мы сейчас такой интересной информацией, да, поделились с девушками, так что вы можете смело выбирать, да, себе национальную одежду и украшать себя в эти ближайшие дни и праздники. Ну и не только, можно и в повседневную одежду обязательно это применять. Дорогие телезрители, а мы сейчас с вами посмотрим следующую рубрику.
Тағы да қайырлы таң дейміз, құрметті көрермен. Просим вас, дорогие телезрители, пожалуйста, отсканировать QR-код и поучаствовать в нашем опросе. Ответьте на вопросы. Данный опрос проводится с целью совершенствования работы нашего телеканала. А мы продолжаем нашу тему «Ұлттық киім». Рахмет, Яна. Осы ретте ақын Темірхан Медетбектің «Ұлттық киім» туралы өлеңін оқып берінге отыр. Кеңістікпен далаға шөлдегенде елең ете түсеміз сен дегенде. Сыпырылған қарт тарих иығынан тұрсын ғой сен музей мен көрмелерде. Киіп сені жүз толқып, жүз теңселіп, талай-талай сайысқа түскен сері. Кие тұғын болған соң дала адамы, даладай ғып молынан пішкен сені. Кең етегін жатады телегей боп, жабыс пайсың денеге денедей боп. Керемет, рахмет саған, Талғаджан. Дорогие телезрители, а вот раз Талғаджан уже начал традицию, да, стихотворение прочитал, давайте мы с вами сейчас тоже послушаем поэзию от наших жителей города. Ақ қағазға, ақ қаламмен, арман толы үн қаттым. Арзан сөзге алданбайтын, тыңда мені, қымбаттым. Біз екеуміз, бір әлембіз. Зерттемеген әл ешкім, Мона Лиза емессің сен, мен Да Винчи емеспін. Айтшы маған, қандай жансың, дегеніме көнбейтін, шәмші болсам, ән жазарым, көңіліңді тербейтін. Бар сезімім, от қайналсын, қарсы жауап бермейлі, мұхан ұқсап махаббатқа ішіп барғым келмейді. Сен ақылды адамсың ғой, жүрек неге жоқ дейді, сені қалай сүйу керек, менің мұйым жетпейді. Дорогие телезрители, вот и подходят 2 часа нашего эфира «Алтай-Таны» к концу. Это у нас сегодня был замечательный эфир, 18 марта, День национальной одежды. Мы вспомнили наши традиции и обычаи, познакомились с удивительными гостями, которые рассказали о своем творчестве и как продолжают и продвигают нашу культуру развития национальных ценностей наших. Дорогие телезрители, на этом все. С вами была Яна Мумлева и мой коллега, ведущий Талғаджан Мұхамедбекұлы. Иә, Яна, маған да бүгінгі эфир ерекше ұнады, өйткені қонақтарымыздың әрқайсының өзінің айтары бар, өзінің әңгімелері де өте әсерлі болды деп ойлаймын. Қадірлі көрермен, сіздерге де ұнап, патша көңілдеріңізден шықты деген үміттеміз. Біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.